Айти, интернет, телекоммуникация жаңалықтары мен гаджеттер әлеміне шолу. Заманның ең соңғы тенденциялар мен технология мүмкіндіктері. Эфирде IT News бағдарламасы. Сіздермен бірге әдеттегідей мен Ернар Тайжан. Ford компаниясы күнделікті өмірге қажетті ақылды шешімдер шығарумен танымал. Онымен қоса бұл әйгілі көлік бренді. Ағымдағы аптада компания мамандары алдындағы кедергіні анықтап, өздігінен тоқтай алатын дүкен арбаларын ойлап шығарды. Жаңа құрылғы компьютерлік көз көмегімен жұмыс істейді. Сырт пішіні кәдімгі дүкен арбаларына сай жасалған. Үстіңгі бөлігі тауар салуға арналған, астыңғы бөлігі тоқтау механизмдерімен жабдықталған. Арнайы радар нейрожүйеге ақпарат жібереді. Қажетті анализден кейін жүйе арба жылдамдығымен алдындағы кедергіні анықтап, тежегішті іске қосады. Жаңа жобаның артықшылықтары көп дейді тұтынушылар. Стартаптың ресми таныстырылымы осы жылдың жазына жоспарланған. Ақш азаматтық авиациясының федералды басқармасы Alphabet стартабына дронмен жүк тасымалдайтын әуе тасымалдаушы лицензиясын берді. Бұл әуе саласының тарихындағы алғашқы келісім. Бұның алдында Alphabet стартабы бірнеше рет тәжірибелер жүргізіп, дрон жұмысының тиімділігін іс жүзінде көрсеткен болатын. Рұқсатнама бірнеше айға ұсынылды. Оның аясында стартап ақш аумағында қосымша зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Одан кейін әуе тасымалдаушысы лицензиясы беріледі. Қазіргі бар ақпарат бойынша стартап Вирджиния штатында жобасын іске қосады. Коммерциялық мақсатта жүк тасымалдау осы жылдың соңына көзделген. Бейне ойындардың фанаттары жасанды интеллекттің жаңа мүмкіндіктерін ашты. Олардың айтуынша, ол классикалық ойындардың графикасын жақсартуға арналған керемет құрал. Ең қызығы, онымен кез келген адам қолдана алады. Қолданушы алгоритмге төмен сападағы суретті жібереді. Арнайы анализдің арқасында жасанды интеллект графиканың жаңартылған нұсқасын шығарып береді. Қарапайым тілмен айтатын болсақ, жаңа жоба ескі жиһазды қайта қалпына келтіру жұмыстары сияқты. Алайда кез келген ойынның графикасы алгоритмге келе бермейді. Сонымен бірге жасанды интеллект өнімі сіз ойлағандай болмауы мүмкін. Дегенмен құрастырушылардың айтуынша, жаңа жоба тез әрі жеңіл сапаны жақсартуға мүмкіндік береді. IT News бағдарламасының кезекті саны осымен аяқталды. Бағдарламамыздың толық нұсқасын inbusiness.kz сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.